Осы қарызды қайтармау, біреудің мүлкіне зиян келтіру немесе жұмыстағы келіспеушілік секілді азаматтық дауларды ел азаматтары бітімгершілік жолмен шешуді үйрене бастады. Мәселен, өткен 9 айда Астана қалалық сотына түскен шағымның мыңнан астамы осы медиация әдісімен шешілген. Бұл жыл бұрынғы көрсеткіштен 2,5 есе артық. Іс сотқа жетпей реттелгендіктен прокурорлардың да жұмысы едәуір жеңілдеген. Сала мамандары бұл былтыр қабылданған жаңа азаматтық процессуалдық кодекстің жемісі деп отыр. Айта кетейік, сот залдарына орнатылған бейне бақылау камераларда өз тиімділігін көрсете бастады. Судья бізге өрескел сөздер айтты, басқаша түсіндірді, бітімгершіліктің нәтижесін дұрыс түсіндірген жоқ деп шағымдар келтіретін. Сол кезде оны дәлелдеу өте қиын болатын. Қазіргі уақытта шағымданушы дұрыс па, жоқ әлде судья дұрыс па, видеодан қарап анық-қанығын анықтайды.